сапарымыз давам етіп жатыр да. Қазір мен сол вагондағы қызық нәрселерді көрсетпекшімін. Мынау бірінші класс купе деп айтсақ, мінекей. Бұл жерде орынды. Әрбір орынның қасында розеткасы бар. Міне. Һәм орындықты жылытуға болады. Мынау апай тұрғаны, мынау жылыстырып қойғаны. Аяқты созып отыруға болады. Сонымен біргелікте багаж қоюға, бас киім, кішігірім нәрселерді қоюға һәм табло бар. Бұл таблода міне мысалға ресторан қаяқта жайласқан, сағат неше болды, һәм әжетхана екі тарапта бар, екеуі де ашық деген жасылмен жанып тұрыпты. Сонымен біргелікте жарықты жағуға, өшіруге болады, һәм радионың дауысын күшейтуге, азайтуға, һәм температураны басқаруға болады. Температураны басқаруға болады. Әзір көрсетемін. Мысалға, мінекей, әзір 19 градус, оны жоғары көтеруге, әзір 19 градус ең төменгісі екен, жоғары көтеруге болады, 20 градус міне, төменге түсіруге болады. Окей. Һәм сондай. Сонымен біргелікте температура, көшенің температурасы көрсетіледі. Жаңа айтқандай уақыт, сонымен біргелікте пойыздың нешеменен, қандай жылдамдықпенен, тезлікпенен кетіп баратқаны көрсетіледі. Сәне көрсетілген. Енді пойызымыздың басқа тараптерін бір көріп шықсақ, жолда кетіп баратырмыз. Польшаның табиғаты әжайып, орманлық жерлер көп. Сонымен біргелікте Польша бұл аграр мемлекет, диқаншылық. Жерлер көп тұрсылып, жерлер түсіріп, бос жерлердің бәрін түсіріп, тайырлап, қазір бәрдің уақыты ауыл қожалық нысар алып барылып жатыпты. Мінекей орындар жазылған, 85-ші орын, 86-ші орын деп солай отыруға болады. Айнаның алдында, міне екеуі айнаның алдында деп жазып қойды, әйнектің алдында. Қалған екеуі әйнектің алдында емес. Басқа вагонларда сондай, купелерде сондай. Енді басқа вагонларға да бір саяхат етіп қайтайық. Купе жоқ кетейік. Міне, думанласып тұрыпты, атызлар. Қазір енді таң атып жатырды, құяш шығып жатып, түнде салқын болды. Соған байланысты қазір күн ыссы болатын болып жатырды ғой деген. Себебі думанласты. Басқа вагонларға да бір сапар қыламыз қазір. Бұл вагонный ресторан. Азық ауқат жеуге болады. Енді азық ауқат, ауқаттану, ыссы ауқат жеуге болады. Енді екінші класс вагонларға өтеміз. Екінші класс вагондар. Бұларда да сол. Бірінші классқа ұқсайды да, бірақ купелері сәл тарлау, кішілеу. Бірінші класс вагонның купесіне қарағанда кіші. Сонымен біргелікте қазір көшеде 5 градус көрсетіп тұрды. Енді айырмашылығы бұл жерде мүгедектерге арналған бөлек купесі бар. Кең, көп тұрсыздар, коляскамен тұруға һәм керекті нәрселер. Һәм сол мүгедектерге арналған әжетхана. Сонымен біргелікте екінші класс пойыздардың, екінші класс вагондардың елестетіп қоятын бөлігі бар. Адамдардың отыратын жері. Ол жағында да сол екінші класс вагондар. Міне, купесін көрсеңіз, бірінші классқа қарағанда тар екен. Өз вагонымызға қайтамыз. Екінші сәтіне дәлдіріп қойып, мүмкіндікті отыруға болады. Қапталмада қоюға болады. Состав дейміз бе?
temir jollarga xizmatga aytaylik, Polsha aymog'ida Polsha mamlakati xizmat ko'rsatadi. Chexiya aymog'ida Chexiya mamlakati xizmat ko'rsatadi. Avstriyaga o'tmoqda Avstriya mamlakati xizmat ko'rsatadi. So'ng bilan birga bu yerda Tikardan xizmat ko'rsatuv tili deymiz. Angliycha tili ham jerilikli til. Polshada polyak tilida, Chexiyada chex tilida, angliycha tilida, nemis tilida qo'llaniladi. Sebebi arman qarata biz Avstriya mamlakatidan boratamiz. Avstriya nemis tilida so'zlaydi. Shuning uchun Poloniyada polyak tili, angliycha tili ham xizmat ko'rsatgan vaqtda endi bu Avstriyaga boradigan bo'lgandan keyin nemis tilida qo'llaniladi. Men o'z Tikardan polyak tilida so'zlashga harakat etaman. Sebebi chex tili bilan yaqin so'zlashga bo'ladi. Ham angliycha tilidagi so'rovlarga javob bera olaman. Mening angliycha tilim yetuk emas. Shunday. Misol xizmat ko'rsatuv tili bu yerda Tikardan so'ng angliycha ham jerilikli til. Tikardan negizgi birinchi o'rinda jerilikli til turadi. Misol Poloniyada polyak tili, Chexiyada chex tili, Avstriyada nemis tili ham qatnash tillari angliycha tili ham nemis tillari bu taraflarda